Кеттік, кеттік, Мейірбектен новый видео шықты. Давайте, жүр, жүр, кет, көреміз. Жаңа видео, давай. Ей, досым, сен каналға тіркелмедің бе? Онда тіркеліп кет. Қызықты видеоларды мен шығаратын боламын. Және арнамда ағаммен, қарындасыммен видео шығатын болады. Ал давайте каналға тіркел. Жительдер, енді не істейміз? Ана сасып жатыр, ё-моё. Сасып жатыр, Мейірбек, шақырыңдаршы. Не деп жатыр тағы Мейірбек? Алло, алло, не болды? МХБ. Қаяқтасыңдар? Жительдер. Жан сөйлеп отырған сияқты. А, міне жүр ғой жительдер. Я, не болды? Не сөйлеп жатсыңдар? Не негізі ана жақтан сасық иіс толып шығып жатыр. Иіскеп қарасайшы, ауылды. Жаман иіс мүңкіп кетті. Таза ауа жоқ қой мына жақта. Е-мое. Огородтың иісі кайф бірақ. Иә, сол огородтың қасынан шықпаймын енді. Ана жақ сасып жатыр, үйге де бара алмай қалдым. Қай жағына? Мердің ар жағы ма или мына жақ па? А, міне мына жақ, мына Мердің үйінің арты, ар жақта екі үй емес, мына төрт үй да, төрт үйдің біреуі де шығып жатыр. Қайсы? Қайсы екенін білесің ба? Жоқ. Қазір. Мэр бар ма екен? Мэрге айтып қайтайын. Ё-моё. Мынау несі бір? Я, мэр, нақса, сен жаман иісті біліп жатсың ба? Иә, сол үшін ғой үйден шықпай жатқаным. Жаман иіс мүңкіп кетті ауылда. Толып жатыр, өтініш, соны анықтап берші. Анықтаймын, анықтаймын. Ё-моё. Давай, давай, онда осыны видео қылып жіберейін. Хей, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Мейірбек. Қалайсыздар, достар? Короче, арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Мен осындай қызықты видеолар салатын боламын. Достар, көріп тұрғандарындай жительдерім осы жақта иіс шығады дейді. Ах, мүңкіп жатыр, мүңкіп жатыр. Жақындадым. Что-то жақындап келатырмын. Мына жаққа бұйырса огородтың затын құрамыз. Достар, жительдің түрін қараңыздар. Е, қайсың е? Житель, ана адам басының сүйек. Сүйек, адам басының сүйегі, ебать, достар. Адам басып тұр. Я, жителі. Е, кім е? Кім? Я, не үшін айттым? Қаш, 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 достар, менде бүгін креатив бар. Креатив бар. Креатив бар. Житель, тұр. А, кешір. Достар, ұйықтап алайын мен де. Достар, креатив бар менде хотя бы. Қазір кирка затты мечтерімді алып алайын, достар. Меч. Кирка. Кирка не үшін керек негізі? Ё-моё. Щит алайын, щит. Щит ұстап алайын, достар. Келетін боламын. Так, күндіз болса да барып қайтайын, достар. О, ей! Мен выживание болып кеттім. Не істеді мынау тағы? Макс ойнап отыр ма? Не істеп жатыр? Ей, құрсыншы. Тез барайын ана жительге. А, бір. Да, ашайын. Ей, ашылмайды ғой. Қазір. Бір, екі, екі, үш. А! Ей, кет, шық. Шықпаймын. Шықпаймын, не үшін шығуым керек? Сен мынау не істеп жатсың? Ауылды сасытып жатсың ғой, еще мынау адам өлтіргенсің ба? Ха-ха-ха-ха, ондадан сәлем айтам. Онда саған сәлем айтса деген. Енді мен сенің жақындарыңа тиісетін боламын. Е, кетейік, басын шабам, е. Е, тұршы, е, былай, е. Түсші жерге еркек болсаң. Еркекпіз, е. Е, мә, е. Уф, өлтіріп тастадым. Мен бәрібір қайтып келем. Ондадан сәлем. Не дейді мынау? Ема, мына бүйтіп теуіп-теуіп сүртіп алайын. Эх, мына қандай бір бұның бас сүйек. Бас сүйегі. Ала шығады, мерларға бүкілін айтайын, абайлаңдар деп. Уф, ё-моё, сасып жатыр ауыл. Бәрі қайтып кетті. Ё-моё. Фу, үстің сасып жатыр ғой, Мейірбек. Я, иә, мэр, айтады. В общем, ана жақта тұратын житель бар ғой, бұрышындағы, ана, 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 ана ар жағындағы. Иә. Сол, короче, адам өлтіріп жүр екен. Ол ана біз шақырған онның оң қолы ма, сол қолы ма, бір бәлесі, және ода өлмейді. Жаңа өлтірдім, бірақ сонда да сөйлеп жатыр. И оны түсінеміз, бірақ білмеймін, ол сонымен неден келіп тұр? Короче, бүкілін абайлап, сақ болыңдар дегенім ғой, әйтпесе қазір сендерді де өлтіріп кетуі мүмкін. Ё-моё, жительдерге тарату керек қой бұны. Ә, житель, кетші, житель. Айта бер, житель, тарат бүкіліне. Жительдер, сақтаныңдар, әйтпесе әлгі маньяк житель шығу керек, қайттан шығуы мүмкін. Достар, осымен мен видеоны аяқтаймын, себебі ана маньяк қайтып келуі мүмкін, бірақ ертең, ертең тағы көретін боламыз. Білмеймін, ол келе ма, келмей ма, мен білмеймін, кімге тиіседі, кімге тиіспейді. Ал сонымен, сау болыңыздар, мен ұйықтайтын боламын. Ал давайте.